Ата-ананың діни сауатсыздығы баланың жатағымға кетуінің басты себебі дегенмен келісесіз бе? Ата-ана дінге бет бұрған баласының қай бағытта екенін, қай ағымда, қай қауіпті бағытта жүргенін білген болса, оны сақтандырар еді. Мына радикалды топқа еріп, осындай тәуелсіз елімізді, гүлденген елімізді тастап Сирияға соғысқа кетіп жатқан осында азаматтарымыздың ата-аналары, туған туысқандары өкініштен бармағын шайнап қалған жағдайлар көп. Көбінесе хабарласып жатады. Егер біз соны білген кезде қайтарар ма едік деп. Көбінші жағдайда ата-ана өзінің баласын, әр ата-ана өзінің баласын, жаңа иманды болған, ибалы болған, білімді болған, жат қылықтардан аулақ болғанын қалайды. Ал жаңағы намаз оқып бастаса осындай нышандарды көргеннен кейін ата-ана қуанады да, бірақ әр жағын үңіліп қарамайды әр жағына. Яғни ол кімнен оқып жүр? Ол ресми имамдардан оқып жүр ма? Әлде жасырын бір пәтерлерден, жасырын ұйымдастырылған жаңағы жат ағымның уағыздарын тыңдап жүр ма? Бұған ата-ана көңіл бөлген болса, оны сақтандырған болар еді. Сондықтан ата-ананың өзінің діни сауат арттыру өте маңызды. Дін мәселесі нәзік мәселе, бірақ ең керекті діни мағлұматтарды білу қажет деп ойлаймын ата-анаға. Неге өйткені ата-ана ол әке болсын, ана болсын, өзінің ұрпағын, балалардың тәрбиесіне тікелей қатысты адамдар. Көп жағдайда мектепке жүктеп қойып жатады тәрбиені. Бірақ мектепте 6 сағат, 7 сағат мектепте болған бала толық тәрбие алады деп айта алмаймыз ғой. Ол өйткені ұлттық менталитет, ол ата-ана отбасынан басталады да, ата-анадан басталады. Сондықтан пайғамбар алейхиссалату уассалам айтқан, балаларыңды оң мен сол қолын танығанша оларды еркелетіп ұстаңдар деген. Оң мен солын таныған кезде намаз үйретіндер деген. Егер 10 жасында намаз оқып үйренбесе, онда таяқтап болсын үйретіндер деген. Неге өйткені намаз әрбір арсыз істерден, жат қылықтардан тосып болады. Сондықтан ата-ана егер сауатты болып, діни мағлұматы жеткілікті болса, онда баланың жаңағы жасөспірімдердің, өскелең өрендердің дұрыс бағытта исламның дәстүрлі жолын ұстануға себеп болар еді. Ал енді көп жағдайда ата-ана қолы тие бермейді, ата-ана жұмыс істейді. Ата-ана ырзық несібе табу керек, бала сағасын басқару керек, осындай себептерменен қолы тимей жатады. Дегенменен ата-ана күніне белгілі бір мөлшерде діни сауатын арттыруға уақыт бөлгені дұрыс. Сондықтан Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы 21 сайт, ресми сайт ашты. Қазіргі күнде интернет барлық жағдайда, үйде болсын, жұмыста болсын, бізге қол жетімді болып қалды. Сондықтан біз ресми сайттардан егер үйренетін болсақ, діни жаңағы тәлім тәрбиені ресми сайттарға жүгінетін болсақ, онда біз жаңағы баланың тәрбиесінде дінді түсіндіру немесе бағыт-бағдар беру де дұрыс жолға қойылатын еді. Кез келген діни сұрақты кездейсоқ адамнан сұрап алып жатады адам, ата-аналар. Ол да болмайды. Бізде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының қарамағына қарайтын 2400 мешіт бар. Ата-ана қалада болсын, ауылда болсын, кез келген жерде діни алаңдаушылық білдірген діни сұрақтарының барлығын имамдардан сұрағаны дұрыс. Өйткені имам сол жерге аттестациядан өткізіліп, сол жерге тағайындалып отыр. Белгілі дәрежеде оның жаңағы діни біліктілігі, діни білімі жаңағы сол елді мекеннің сұрақ жауабын қамтуға сай деген сөз. Екінші, ата-ана діни әдебиеттерге көңіл бөлу керек. Діни әдебиеттердің кез келген оқу қате болып табылады. Өйткені жатағымдар да діни әдебиет арқылы өзінің уағыз насихатын жүргізіп жатады. Сондықтан Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының мақұлдауынан, сараптама комиссиясынан өткен кітаптарды оқығаны дұрыс. Ол әдетте бірінші бетінде жазылады.
Сондай-ақ, мына мемлекеттік дінтану сараптамасынан өткен, ол Қазақстан Республикасы спорт, мәдениет және спорт министрлігіне қатысты дін істері комитетінің оң қорытындысы берілді деген үстінде не тұрады, жазба тұрады. Осы жазуларды анықтап, діни дінтану, діни сараптамалардан өткен кітаптарды оқып, сол арқылы балаларын тәрбиелесе, онда жаңағы дүзу радикалды жат ағымдардың жетегіне кетіп қалудан сақтауға болады.